Таушықстағы шеленс мұнай нарығында дүрбелең туғызды. Иран Израильді зымыранмен атқылағаннан кейін баға бірден көтерілді. Аласапыранның аяғы қайда барып соғат, қаралтының бағасы Қазақстанда қалай құбылмақ? Әріптесі Мұхтар Өміртай зерттеп көрді. Ираннан Израильге ұшқан зымырандар өздерімен бірге мұнайдың бағасында іле жөнелді. Мәселен, осыдан екі апта бұрын ғана ең төменгі көрсеткіште тұрған Brent маркалы мұнайдың бағасы бірден 5%-ға қымбаттаған. Ал елде мұнай 3 долларға өсті. Иранның мұнай саясатында алатын орны өте ауқымды. Күніне шамамен 3 миллион баррель қаралтын өндіреді. Ал 500-ге жуық зымыранның астында қалып, ашуға мінген Израиль басшылығы Иранның осы мұнай өндірісімен атом нысандарын атқылаймыз деп сес көрсетті. Сарапшылар мұнай бағасы құбылса, әлемдік саясатта да үлкен өзгерістер болады дейді. Қазіргі таңда тіпті Иран мен Израильдің ортасындағы қақтығысты ұшықтырып алмау мәселесімен Американың өзі айналысып жатыр. Себебі шында да қазіргі таңда Израиль-Иранның мұнай өндірістерін атқылап тастайтын болса, кәдімгідей жаңағы дүниежүзіндегі мұнай сұранысына өте үлкен кері әсерін әкеледі. Бұл кезде тіпті біз мұнай өндіруші елдерді бақылай алмай қалуымыз да мүмкін. Мұнай нарығы тек қана өндірушіден тұрмайды ғой. Мұнай нарығының құдайы тұтынушы. Егер таяу шығыстағы тартыс үдей түссе, басты мәселе мұнай бағасы емес, одан да қиын текетіреске әкеп соғуы мүмкін дейді Рашид Жақсылықов. Әлемде бейбітшілік орнамай жаһандық экономикада бірізге түспейді. Ал мұнай саясаты құбылып тұрған заманда мұнаймен мақтанатын Қазақстан қандай қадамға баруы тиіс? Мынау қазіргі шиеленіс күшейіп кететін болса, мына парсы шығанағында үлкен шиеленістер болады, негізгі парсы шығанағы ғой. Содан көбірек мұнай шықпай қалады да, ал енді анау хуситтер, я болмасам жаңағы Ливандағы Хезболлах жерорта теңізіне, Қызыл теңізіне бір шектеу қоятын болса, онда Еуропа мемлекеттері біздің мұнайға сұраныс көбейтіп, мұнайдың бағасы көбеюі мүмкін. Біздің мұнайға сұраныс көбейіп болып, біздің экономикамызға, яғни мұнайға сәл оң әсер етуі мүмкін. Әрине, біз бейбіт елміз, ұрыс болмасын. Таяу шығыста тартыс басталғалы ақпарат алаңындағы майданда үдей түсті. АПЕК елдерінің арасында алауыздық пайда болды деген жалған ақпараттарда желді есіп жүр. Сәуегейлік танытуға әлі ерте. Бір анығы, Қазақстанның энергетика министрлігі АПЕК елдерінің алдындағы міндеттемелерді мүлтіксіз орындадық деп мәлімдеме жасады. Мұхтар Өміртай, Жібек жолы.